Елбасының еңбек адамына деген қамқорлығы айқын сезіледі. Оңтүстік Қазақстан облысының Қазығұрт өңірінде шаруа қожалығын дөңгелетіп отырған диқан Мүсірәлі Арапбаев осылай дейді. Ауылда жылы жай салып, қысы жазы елді көгініспен қамтамасыз етіп отырған кәсіпкердің тірлігі тиянақты, бағдары бекем. Кейін былай бүйтіп көтерсең, өзі жұлмады. Міне қызым. Мүсірәлі қарт зейнетке шықса да еңбектен қол үзбеген. 5 жыл бұрын ендігі нәпақасын жерден айыруға бел буды. 15 соттық алқапқа көкөніс егіп тәуекелге барды. Еңбек бәрін жеңбек. Елбасы сөзі елдегі ерге ерекше әсер етіп, кәсібін ширата түсті. Астанаға бір аптасына 2-3 мәрте жібереміз. Қалғандары өзіміздің осы Қазығұрт ауданында, мынау әр айда осындай не болады, жәрмеңке, соған шығарып отырамыз. Осында тұрақты жұмыс істейтін 20-ға жуық адам қызанақ пен қиярды алмастырып отырғызуға ерекше мән беріп отыр. Жылы жайдағы мұндай ауыспалы егіс жүйесі топырақ құнарын сақтап, мол өнім алуға мүмкіндік беруде. Көмір пештерінің көмегімен жылытылатын жылы жай өнімнің бағасы да қол жетімді. Қызанақ пен қиярдың әр келісі қазір 250 теңгеден сатылуда. Бұл жайдың арқасында бізде қанша жұмысшылар жұмыс істеп жатыр. Қамтылып жатыр. Мынау ары қарай да тағы біз жұмыспен қамтуға жаңа жылыжайды көбейтіру ниетіміз бар. Жылыжайдан мол табыс табуға болады. Бұл кәсіптің көзін білетін оның құпиясына қанық диқанның сөзі. Мүсірәлі ақсақал мемлекет қолдауынан да құралақан емес. Былтырдың өзінде 1,5 миллион теңге субсидия алды. Елбасымыздың осыншалықты халыққа жасалып жатқан қызметтерінің барлығы өте жақсы. Мынау көкөніс сол елімізге, халқымызға деп пісіріліп жатқан жағдайымыз бар. Қазығұрттың құнарлы топырағы тірліктің тетігін тапқан қарапайым еңбек адамының ісін ілгерілетіп отыр. Жылыжай жұмысын жандандырған диқан оң жамбасына келетін кәсіптің өрісін жыл өткен сайын кеңейте бермекші. Гүлсанат Қалмырзақызы, Нұрлан Нұрбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, оңтүстік Қазақстан облысынан.